Мен Исекеев Аман Али, Қазақстан азаматы, Түркістан қаласының тұрғыны. Мен Жаннаргүл Жұматай қызына бостандық талап етемін. Қытайда қуғын сүргінге ұшырап отырған қазақ қызы Жаннаргүл Жұматайға еркіндік бостандық берілсін. Қазақстанға қайтаруын талап етемін. Түркістан облысының тұрғыны Жүнісбеков Сәрсенбек. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Қазақстан азаматы Ербол Амалханұлы. Мен Қытайдағы қандасымыз Жаннаргүл Жұматай қызына бостандық талап етемін. Мен Самалбек Қалқаман. Жаннаргүл Жұматай қызын бостандыққа жіберуін қатаң талап етемін. Қытай үкіметінен паспортын қолына беріп Қазақстанға жіберіңіздер. Мен Қазақстан Республикасының азаматы боламын. Есімім Сабирбаев Серік болсын. Қытайдағы қамалып жатқан, қоныс лагерде қамалып жатқан Жаннаргүл Жұматай қызына бостандық беруін талап етемін. Мен Маралбек Шариғат, Қазақстан азаматымын. Қытайдағы Жаннаргүлді Жұматай қызын бостандық беріп, паспортын қолына ұстатып, визасын ашып, Қазақстанға жолға салуын Қытай елінен талап етемін. Мен Қазақстан азаматымын, Алматы облысында тұрамын, атым Үсен Кәбейқан. Жаннаргүл Жұматайға бостандық сұраймын. Мен Темірбаева Салтанат, Қазақстан Республикасының азаматшасымын. Жаннаргүл Жұматай қызына бостандық беруін талап етемін. Мен Гүлайша Оранбай қызы, Қазақстан азаматымын. Мен Үрімжідегі Жанар Жұматай қызына бостандық сұраймын. Мен Қанжақан Айдарқан, Жаннаргүл Жұматай қызына бостандық беруін талап етемін. Паспортын беріп, Қазақстан Республикасына жіберуін қатаң талап етемін. Жаннаргүл Жұматай қызы деген қарындасымызға бостандық сұраймыз.